Жолдауда көрініс тапқан саяси реформалар жаңа Қазақстан құру жолындағы батыл қадамдар. Пропорционалдық, мажоритарлық сайлау жүйесіндегі 70-30 қағидасы мен сайлау депутаттардың сайлауалды бағдарламаны іске асырудағы жұмыстарды күшейту. Жергілікті өзін-өзі басқарудағы жүйелі өзгерістер, партиялық жүйені бәсекеге қабілетті ету қоғамның сан түрлі саласына өзгерістер әкеледі. Шымкент қалалық мәслихатының депутаты Рашгүл Оспаналиева осылай дейді. Айтуынша, алдағы уақытта партиялар арасында шынайы бәсеке туып, партия құрамындағыларға үлкен мүмкіндіктер ашылады. Қазіргідей бір тұстан геосаяси жағдай шатқаяқтап, бір тұстан қаржылық қиындықтар қысқан кезеңде елдің саяси моделін қалыптастыру, жаңа Қазақстан құру шын мәнінде батылдықты қажет етеді. Қаңтар оқиғасы деген атаумен тарихта қалған сындарлы сәттің салдарын арқау ету арқылы басталған жолдау халықты арасында серпілтіп, сенім сыйлады. Президент парламенттің төменгі палатасына заң қабылдау мәртебесін беру керектігін мәлімдеді. Саяси трансформация бүкіл салада, бармақ басты көз қыстыны, монополияны түбірмен жойып, әділ жүйені қалыптастыруды көздейді. Мемлекет басшысы мемлекеттік басқару жүйесіне енгізілуге тиісті, әрі тиімді болатын бастамаларды тізбектеп берді. Сайлаудың осы тәсіліне оралу біз үшін өте маңызды. Бұдан былай, мажоритарлық жүйе бойынша әрбір аймақ парламенттің төменгі палатасына өзінің кемінде бір депутатын сайлай алады. Жаңа үлгі көзқарасы әртүрлі азаматтардың мәжіліске келуіне мүмкіндік береді. Суперпрезиденттік басқару формасы өзгеріп, парламентті қуатты мемлекетті қалыптастырудың алғы шарты болар анық. Енді сайлау туралы заңның да тармақтары қайта қаралып, мәжіліс мәслихат депутаттарын сайлауда 70% партиялық, 30% мажоритарлық жүйеге енгізілмекші. Шымкенттік депутат Рашгүл Оспаналиева бұл халықтың сайлауға деген сенімін арттырып, өз таңдауын еркін жасауға мүмкіндік тудырады дейді. Ең бастысы, халық қалауларының ел алдындағы жауапкершілігін күшейтеді. Шыны керек, қанша жыл депутат болғанменен, ол айтамыз, айтқанменен кейбір жерлерде біз Нұр Отан партиясынан сайланғандықтан, Нұр Отан партиясынан көбінесе біз жаңа не аламыз, абынан айтуға болмайды деген сияқты. Сондықтан да мен ойлаймын, жаңағы соттардың жүйесін, жаңа конституциялық сот, яғни мысалға соттан не табалмаған, азаматтар конституциялық сот арқылы өзінің құқын қорғай алатындай дәрежеге жететін болсақ, яғни бұл өте жақсы деп ойлаймын. Депутаттың пікірінше Қасым Жомарт Тоқаевтың өз жолдауында жария еткен саяси реформалар мен бастамалары әрі қарай жалғасын табады. Уақыт замана талабына сай бейімделу өзгерістердің жаңа легін қажет етері сөзсіз. Ең бастысы, қазір сен қозғалып, еліміз сындарлы шақта шыңдалып, жаңа суларды бағындыру кезеңінде тұр. Мақпал Рыспаева, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына кезекті жолдауын арнады. Қаңтар оқиғасының қазасына көңіл айтудан бастаған мемлекет басшысы жұртты жаңа Қазақстанды бірге құруға шақырды. Осы орайда ұстаздар қауымы білімді ұрпақты қалыптастыруда бар күшімізді біріктіруіміз керек дейді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Соңғы жылдары біз Қазақстанды түбегейлі жаңғыртуға көштік деген мемлекет басшысы түрлі салада ауқымды өзгерістердің басталғанын атап өтті. Алайда мұның кейбір ықпалды адамдарға ұнамағанын ашып айтқан Қасым Жомарт Тоқаев олардың жоғары билікке ие болуды көздегендерін өз жолдауында жайып салды. Дегенмен алған беттен қайтпауға үндеген президент халықта жаңа Қазақстанды бірге құруға шақырды. Жаңа Қазақстанның дамуына ең бірінші педагогтардың өзінің даму деңгей жоғары болу керек. Олардың оқушыға, шәкіртке деген мынау әрбір беретін білімі өте жоғары деңгейде өту керек. Өйткені ізденімпаз, жаңашыл ұстаз болатын болса, оқушы оны арғарта алып кетеді. Педагог Эльмира Қантаеваның бұл пікірімен ұзақ жылдар бойы бала тәрбиесімен айналысып келе жатқан білікті ұстаз Гүлмира Тойбаева да толықтай келіседі. Өйткені білімді ұрпақ жаңа Қазақстанды құрып қана қоймай, елімізді дамыған мемлекеттердің қатарына қосатынына сенімді. Наши дети. Біз жаңа Қазақстанды қалай құрамыз? Бүгінгі күннің басты мәселесі осы.
Ол үшін біз тәрбиені тал бесіктен бастауымыз керек. Баланың бойына ұлттық құндылығымызды қалыптастыра отырып, оны отан сүйгіштікке баулуымыз қажет. Одан әрмен бала бақшаның берген бағытын, білім ошақтары жалғастырса нұр үстіне нұр болары сөзсіз. Жалынды жан жақты жастар жерде қалмаса анық. Соңғы жылдары білім саласына бөлініп отырған көңіл мені қатты қуантады. Осы орайда жасалып отырған жағдайда жылдан жылға жақсарып келе жатқанын айтқым келеді. Жаңа Қазақстанды құру үшін жаңашыл ұстаздар қажет. Осы орайда шетелге кеткен жас мамандарды елге қайтаруды бүгіннен бастап қолға алу керек деген Қазақстан ұлттық жаратылыстану академиясының академигі Майдан Сүлейменов қолда барда алтынды қадірлей алмауымыз өкінішті дейді. Кейінгі 30 жылды ішінде бір Сәтбаевтер жоқ, бір Барғұландар жоқ. Бір жағағы академик, жағағы салалы нелер, бүкіл жиде жүзінген алатын әлімей жұмыстар жоқ. Олар бәрі шетелге кетіп атыр, ғылымен артыр. Сондан енді сол қосыған көп нерсе деғылу керек. Жастардың өздерін әлімін, білімін, өзін сана сезіміне, сондай деге бәріне бойын бұрып, сондай дерселеге дағылуын. Өзгерісті әр адам өзінен бастау керек деген президент халыққа арнаған жолдауында жаңадан құрылатын облыстардың аталуында ерекше мән бар екенін айтып өтті. Бұл өзгерістердің жұртқа жақсы көріну үшін жасалмайтын жеткізген мемлекет басшысы ұланғайыр жеріміздің байырғы атауларын, ұлы тұлғаларымыздың есімін ұрпақ санасында жаңғырту бүгінгі буынның парызы мен міндеті екенін жазылмаған заңдылық деп меңзегендей. Гүлнар Асқарқызы, Талғат Елеубеков, Бақыт Байларов, жаңалықтар.